Облысқа танымал режиссер Айман Қуатова 80 жаста. Осыған орай Хадиша Бөкеев атындағы Қазақ драма театрында мәдени кеш өтті. Режиссердің шәкірттері, әріптестері бас қосып, өнерлі жанға құрмет көрсетті. Құттықтап, еселі еңбегін еске алды. Облысқа танымал режиссер Айман Қуатова 80 жаста. Осыған орай Хадиша Бөкеев атындағы Қазақ драма театрында мәдени кеш өтті. Режиссердің шәкірттері, әріптестері бас қосып, өнерлі жанға құрмет көрсетті. Құттықтап, еселі еңбегін еске алды. Узақ кешінің ұрпақ саналатын Айман Қуатова жастайынан өнерге құштар еді. Балалық арманның жетегімен 1961 жылы Ақтөбе мәдени ағарту училищесінің театр факультетіне түсті. Оқуды тәмәмдаған соң талабы таудай бой жеткен өнерге шында бараласты. Жергілікті Орал телестудиясында жұмысын бастап, кейін облыстық халық шығармашылық орталығында ұзақ жыл еңбек етті. Өңірдегі мәдени көпшілік шаралардың нәқ ортасында жүріп, кенже қалған режиссерлік кәсіптің мерейін арттырды. Баспаған тау жоқ, бармаған жер жоқ деген сияқты. Апамыз жұмысқа толық беріліп істейтін азаматша, мына бір сағат жарымдық, екі сағаттық театрализованный көріністі жасауға айлап дайындау керек. Ауданға барып айлап жататын апам, жаңа шабан тойлары болады, тағы бір со тойлар көп қой енді о заманда. Сондық сол мерекенің бәрі осы Айман апамызбен өтетін. Себебі бұл қазақ тілінде маман, ол кезде білесіңдер қазақ тілі тапшы болды. Сосын апам енді қазақ тілінің маманы болды, режиссері де өзі жалғыз болды біз. Шәкіртсіз ұстаз тұл Айман Қуатованың жергілікті актерларды әзірлеудегі еңбегі де бір төбе. Ол баулыған мамандар бүгінде мәдениет саласының дамуына атсалысып жүр. Үлкен өнер жолына салған үлкен ұстазымыз деп айтамыз. Өйткені осы батыс Қазақстандағы әйел адам режиссері, әйел адам ішіндегі өнер жолына салған апамыздың орны бөлек. Мәдени кеште облыстық филармония мен Ақжайық ансамблінің мүшелері өнер көрсетсе, шәкірттер мен әріптестері режиссердің еселі еңбегін еске алды. Облыс әкімі атынан оның орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов құттықтап алғыс білдірді. Мына қазақ айтады, бұлақ көрсен, бұлақтың көзін ашыңыз дейді. Мына қанша адамның сіз көзін аштыңыз, қанша жолын аштыңыз мына үлкен өнерде. Барлығы да еліп сізге сәлем беріп отыр бүгін. Міне осы құрмет, осы лайықты құрмет барлығы да сізге апа. Сондықтан да мына бүгін облыс басшысы Алтай Сейдірұлы Көлгіновтың құттықтауын сізге табыстауға рұқсат етіңіз. Сіздің осындай өмір жолыңыз біздің жастарымызға әрқашанда өнеге болсын. Мына еліміздің батыс Қазақстанның өнері мен мәдениетінің дамуында мына қаншама шәкірт қалдырып отырсыз, мұны ұстаз ретінде тәрбиелеп отырсыз. Осы артындағы осы сіздің ұрпағыңыз осы өнерімізді әрі қарай шарықтата берсін апа. Сондай ақ шара барысында Айман Қуатоваға айтыстың 60 жылдығы мерекелік медалі табысталды. Рауан Дели, Ербол Мингалиб, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.